Әскери көліктік ұшақ апаты жетісулықтардың да қабырғасын қайыстырды. Облыс жұртшылығы қаза болған әскерилердің туыстарына көңіл айтуда. Бұл өңірде де ел байрағы түсіріліп жоспарланған шаралар өткізілмеді. Ал мекемелер мен кәсіпорындар опат болғандардың туыстарына көмек ретінде бір күндік жалақыларын аударуға дайын екендіктерін жеткізді. Мемлекет қауіпсіздігі саласында көп жыл еңбек еткен Наурызбай Нуриев қайғылы хабарды естігенде қатты қайғырды. Бейбіт күнде әскерилердің шейіт болуы еш ойға сыймайды, дейді ол. Ақсақал барлық қазақстандықтармен бірге аза тұтып, қаза болғандардың отбасыларына көңіл айтуда. Біз де бүкіл халық болып қайғырамыз бұл қиын жағдайға. Болашақта болмаса, мұндай жағдайлар қайталанбай тұрса деген тілек айтамыз. Кеткен адамдардың орнын толтыру қиын әрине. Талғорғандағы әскери ұшқыштарда марқұм болғандарды бір сәт еске алып, үнсіздік жариялады. Қазалы митинг ұйымдастырып, ел қайғысына ортақтасты. Әуе базасының ұшқыштары мен экипаж мүшелері қарулы күштердің алуан саласындай қызмет етсе де, егемен еліміздің көк аспаны, әуе кеңістігі оларға ортақ болатын. Біз бір ұшқышты жоғалтып алсақ, егер ол біздің бәрімізге үлкен бір қайғы деп саналады. Сол үшін біз мына жеті экипаж мүшесіне және қалған 20 шекарашылардың жақындарына көңіл айтқымыз келеді. Бұл бізге және біздің ұшқыштар семьясына үлкен бір ауыр қайғы болып отыр. Қала мешіттерінде марқұмдардың рухына құран бағышталды. Барлық мекеме ғимараттарында ту түсірілген. Қабырғасы қайысқан жетісу жұрты ұлт азасына, әскерлер қазасына қатты қайғырып отыр. Жазмыштан озмыс жоқ, артында бар оңалар деп ағайынға елмен бірге көңіл айтуда. Қуаныш Қанатұлы, Мұрат Қазтұрғанов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысынан.